қазіргі таңда қазақстан республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі ел аумағында кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау бойынша бизнеске жол пилотты жобасын жүргізуде жобаның мақсаты кәсіпкерлерге мемлекеттік ұйым тарапынан түрлі әкімшілік кедергілермен бюрократияны еңсеруге көмектесу осыған орай кәсіпкерлердің өтініштерін зерделеу барысында жылукоммунэнерго екі жыл бойы бизнес нысандарын қаланың жылумен жабдықтау желісіне қосуға арналған техникалық шарттарда беруге заңсыз бас тартқаны белгілі болды области уже имеются первые результаты в абай облысы бойынша алғашқы нәтижелер анықталды бірнеше кәсіпкер екі жылдан бері бизнес нысандарын орталықтандырылған жылу жүйесіне қоса алмай жүрген осы жоба аясында аталған жұмыстарды жүргізу үшін кәсіпкерлерге техникалық шарттар алуға көмек көрсетілді осы мүмкіндікті пайдалана отырып абай облысының кәсіпкерлеріне жүгінгім келеді егер сіз негізсіз бюрократияға тап болсаңыз немесе мемлекеттік органдардың біреуі кәсіпкерлік қызметті жүзеге асыруға арнайы кедергі жасаса сіз абай облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметіне жетпіс жеті телефон нөмірі бойынша немесе агенттіктің кол орталығына хабарласуыңыз қажет қолдауға е болған кәсіпкерлердің бірі марат қибатбаев ол үш жыл ішінде жылуға қосылудың техникалық шарттарын ұсынуға рұқсат ала алмаған оның айтуынша жауапты мекеменің бастарту себебі қалалық жылу желісінің өткізу қабілетінің болмауы у меня три года не было подключения мен үш жыл бойы жылу желілеріне қосыла алмадым себебі олар үш жыл бойы бас тартты ал биылғы жылы қаңтарда маған сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің қызметкерлері көмектесті маған екі күн ішінде қосылуға техникалық шарттар берілді антикордың қызметкерлеріне рахмет айтқым келеді мен үшін күтпеген жағдай болды сондай ақ белгілі болғандай жылу жылукоммунэнерго кейін жүгінген басқа кәсіпкерлерге жылуға қосылуға рұқсат берген анықталды сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл департаменті кәсіп орын басшылығы және кәсіпкерлермен кездесу өткізді аслан Ецпаев талшын жақыртқан елжан Мағзумов айдос айтқалиев семей телеарнасы